Қайырлы түн достар. Австралияда Тим Цзю мен Тони Харрисон салмақ өлшеу рәсімінен өтті. Ертең таңда Қазспорт телеарнасы тікелей эфирде бұл жекпе-жекті назарларыңызға ұсынатын болады. Және де Джервонте Дэвис пен Райан Гарсия арасындағы алғашқы пресс-конференциялар. Тайсон Фьюри, Александр Усик жекпе-жек уақыты белгілі болды. Және де британиялық менеджерлердің бірі Жәнібек Әлімханұлына қатысты пікір қалдырды. Көптеген бокс жанкүйерлері күткен жекпе-жек Райан Гарсия және Джервонте Дэвис арасындағы кездесу. Бұл екі жігіттің жекпе-жегі 22 сәуір күні WBA тұжырымы бойынша әлем чемпионы атағына таласатын болады. Салмақ дәрежелеріне келетін болсақ, Райан Гарсия бүгінгі күнде 63 келі салмақ дәрежесінде екі жекпе-жек өткізіп үлгерді. Ал Джервонте Дэвис WBA тұжырымы бойынша 61 келі 200 грамм салмақ дәрежесінде әлем чемпионы. Бұл салмақ екі боксшының келісуі арқылы, яғни 61 келі 700 грамм салмақ дәрежесінде өтетін болады. Қос боксшының алғаш екі күн қатарынан пресс-конференциялар өтті. Гарсияның айтуы бойынша, мен қарсыласымды сыйлаймын. Бұл көптен күткен жекпе-жек және басқа жекпе-жектермен салыстыруға келмейді. Көп жағдайда көптен күткен жекпе-жектерде бір боксшы спатта болса, бір боксшы пикта болады. Немесе ақша мәселесіне келгенде, біреуі қатты желініп атады. Немесе екі боксшы да спатта жүрген кездерінде жекпе-жекке келісіп, шаршалаң төрін бөлісіп атады. Ал біздің жағдай олай емес. Біздің жағдайда екеуміз де пиктағы боксшымыз, және біздің жекпе-жегіміз Флойд Мейвезер мен Оскар Де Ла Хойяның сатылымынан қарағанда әлде қайда көп сатылым жинайтынына сенімдімін. Бұл жекпе-жекке деген менің жоспарым екінші раундта қарсыласымды сұлатып түсіру. Алайда мен толық 12 раундқа дайын боламын. Джервонте екеуміз бұл күнге де қол жеткіздік. Көптеген келіспеушіліктерден кейін бұл жекпе-жектің орын алатынына кейде өзім де сене алмаймын. Сондықтан 22 сәуірде шаршалаңда жолыққанша деп сөзін аяқтады. Ал Джервонте Дэвис сөз алған кезінде ол былай деді: "Ешқандай сөзім жоқ. Біз екеуміз де керемет боксшымыз. Райан Гарсия келеді болсақ, өзінің жастығына қарамастан бокс тарихында өз есімін қалдыру үшін үлкен тәуекелдерге баратын жігіт. Менімен шаршалаң бөлісу оның өзі бұл үшін үлкен тәуекел. Мен сол үшін Райанды құрметтеймін. Жекпе-жекке деген жоспарға келетін болсақ, мен ешқандай асықпаймын. Қарсыласымнан қандай шабуыл күтемін, соған қатысты жауабымды беріп отыратын боламын. Менің жұмысым шаршалаңға шығып, жеңіске жету. Ал қалай жеңіске жету керек десем, ол мен үшін қатты маңызды емес. Жеңіске жетсем болды. Біз 61 келі салмақ дәрежесінде өнер көрсеткенмен, жекпе-жек барысында 67-66 келі салмақ дәрежесінде шаршалаңда нағыз амплитуда мен жылдамдықтың боксына куә болатын боласыздар" деп сөзін аяқтады. Және де екі боксшы арасында face-to-face орын алған сәтте біразға дейін боксшылар үндемей көз қағыстырып тұрды. Одан кейін екі боксшы арасында біраз сөз таласу басталып кетті. Сіздер не ойлайсыздар бұл жекпе-жекке байланысты? Пікірлеріңізді қалдырып кетіңіздер. Ертең 69 келі салмақ дәрежесінде WBO тұжырымы бойынша уақытша әлем чемпионы сарапқа салынатын үлкен жекпе-жек өтеді. Австралияның Сидней қаласында Тим Цзю және америкалық Тони Харрисон арасындағы жекпе-жектің қатысушылары салмақ өлшеу рәсімінен өтті. Дзюдің салмағы 69 келі 680 грамм тартса, Тонидің салмағы 69 келі 620 грамм тартты. 28 жасар Тим Цзю өздеріңізге белгілі. Әлемнің абсолютті чемпионы Константин Цзюдің тұңғыш ұлы. Ал оның қарсыласы әлемнің экс-чемпионы 32 жасар америкалық Тони Харрисон. Бұл жекпе-жекті қазақстандық арналардан тамашалайтын үлкен мүмкіндік туып тұр. Қазақстан ұлттық арнасынан таңғы сағат 7-де бұл жекпе-жекті тамашалайсыздар. Бұл бокс кешінің андеркартында сіздерге белгілі боксшылардың бірі Имам Хатаев кореялық қарсыласымен шаршалаңға шығатын болады. Және де Тим Цзюдің туған бауыры Никита Цзюде Бо Белвин деген қарсыласпен шаршалаң төрін бөлісетін болады. Және қысқаша аса ауыр салмақ дәрежесінде әлемнің абсолютті чемпионы атағына таласатын үлкен жекпе-жек Александр Усик пен Тайсон Фьюри арасындағы кездесу екі жақты келіссөзге келгендей болды. Әзірге WBA тұжырымы бойынша президент Хилберто Мендесінің толыққанды бұл жекпе-жекке өз келісімін беру арқылы жекпе-жектің датасы, яғни 29 сәуірге Британия астанасы Лондонда өтеді деп жоспарлануда. Ал бұл жекпе-жектің басты мақсаты барлық 4 тұжырымдағы белбеулердің санкциясы керек. Сонда ғана абсолютті чемпионды анықтау мүмкіндігіне жеңімпаз ие бола алады. Алдағы бір аптада біз толыққанды жауап аламыз деп ойлаймын. Британиялық бокс менеджері Джеймс Малви жақында ғана Жәнібек Әлімханұлының Twitter парақшасындағы Геннадий Головкиннің WBA тұжырымынан бас тартқаннан кейінгі кубалық Эрисланди Лараға қатысты үлкен үндеуіне өз пікірін қалдырды. Естеріңізге сала кетсек, Жәнібек өзінің ол постында Геннадий Головкиннің белбеуінен бас тартқаннан кейін WBA тұжырымы бойынша жалғыз чемпион болып қалған кубалық Эрисланди Лараны жекпе-жекке шақырған болатын. Малвидің қалдырған жазбасында Жәнібекке былай деген екен: "Сен чемпиондық белбеулерді біріктірем деп әлі жүрсің. Сен ең соңғы жекпе-жегіңде Бентлиге қарсы чемпиондық атағыңды шаққа қорғап қалдың. Ал мегафайт жекпе-жекте сенімен ешкім шыққысы келмейді. Алдымен өзіңе үлкен ат жаса, атақ жина. Сенде не бары 23 оқырман" деп пікір қалдырған екен.
Эстериңізге сала кетейік, Жәнібек Әлімханұлы WBO тұжырымы бойынша Қазақстан шыққан тұңғыш әлем чемпионы. Ал бұл салмақтағы тағы бір чемпион Жармел Чарло WBC тұжырымының чемпионы болып есептеледі. Ал жақында ғана Головкин босатқан IBF пен WBA супер белбеулері бүгінгі күнде вакант. Ал WBO тұжырымы бойынша әлем чемпионы Эрислан Лара Сантоя. Мінекей достар, осы жолы бір ерекше жаңалықтар орын алды деп ойлаймын. Жәнібек Әлімханұлына пікір қалдырған Мавлимен толыққанды келісе аламыз ба, келісе алмаймыз ба, ол да ойланып көретін дүние. Мен өзімнің жеке басым келіспеймін. Жәнібекте аудитория жоқ деген оның пікірі кішкене күлкілі болып естіледі даже. Чемпиондар мен неше түрлі қарсыластардың шырайын алып қашып жүргенінде хабар жоқ секілді пікір қалдырған екен. Қазақ боксшысы болсын, баршаңызға сәттілік.